Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ, АқШ-та бір тәулікте 2 бірдей оқ жаудыру қылмысы тіркеліп, бейбіт күнде бейгүнә 6 адам көз жұмды, 28 адам жарақат алды. Алабама штатында белгісіз біреу туған күнін тойлап жатқан жасөспірімдерге оқ атқан. Қайғылы оқиға Алабама штатындағы Дедвилл атты 3000 тұрғыны бар шағын шаһарда болды. Қазір қылмыс орны қоршауға алынып, тергеу жүріп жатыр. Жергілікті полицияның хабарлауынша, атыс түнгі сағат 10:30-да тіркелген. Туған күнге жиналған жасөспірімдерге белгісіз біреу оқ жаудырған. Алайда қылмысқа не себеп болғаны белгісіз. Тергеушілер ешқандай ақпарат таратпады, қандай да бір күдікті жайлы да мәлімет жоқ. Мамандардың айтуынша, ауыр жарақат алған 5 жасөспірім қазір жансақтау бөлімінде. There are still 4 lives lost. 4 жастың өмірі қыршын қиылды, 28 адам жарақат алды, кейбірі ауыр жағдайда. Дәл осындай қылмыс Кентукки штатында да болды. Күдікті саябақта тұрғандарға оқ жаудырып, 2 адам қаза тапты. Жалпы жартылай автоматтардың нарықта еркін сатылуы мен көптігінен бейбіт тұрғындардың оққа шығуы жиілеп кетті. Соның ішінде биыл ғана 6-сынып оқушысы өз мұғалімін қасақана атып жараласа, наурыз айында 28 жастағы әйел өзі білім алған мектепке келіп, 6 адамды атып тастады. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Америка Құрама Штаттарынан.